көптеген қақтығыстардың, көптеген түсінбеушіліктердің астарында діни дүмшелік жатыр. Кезінде алғашқы президентіміз айтып еді, діни радикализм мен діни дүмшеліктен қатар сақтану керек. Өйткені діни радикализмнің өзі діни дүмшеліктен шығады. Дінді толық түсінбеуден шығады. Қазіргі шүкір, тәуелсіздіктен кейінгі мына 30 жыл көлемінде белгілі бір дін тұлғалары, дін туралы айтатын жақсы білімді азаматтар қалыптасып жатыр. Қазір мынау тербелмелі діншілдер деген категорияға жататын жаңа белгілі бір іс-әрекеттермен, белгілі бір ритуалдармен ғана өздерін діндар санайтын адамдар бар. Олардың жаңа діни сауаттылық деңгейі жоғары емес. Егер олар қандай да бір діннің ағымдардың жаңа ықпалына түсетін жағдайда, олардың сойылын соғып кету қаупі жоғары. Біздің мақсатымыз қоғамды діндар қоғамға айналдыру емес, бірақ қоғамда діндарлық үлесі өте жоғары деңгейде емес, 10-15% көлемінде. Бұл деген сөз әлі 85%, 90% көлемінде адамдар дінді түсінбейді деген сөз. Яғни түсінбейді деген не деген сөз? Ертең бұлар қандай да бір ағымның сойылын соғып кетуі мүмкін деген сөз, адасып кетуі мүмкін деген сөз. Сондықтан ағартушылық бағытта мемлекет жұмысын жасай беру керек деген сөз. Жаңа мектептерде дінтану зайырлық негіздері бар, университеттерде дінтану негіздері бар, жастардың діни сауаттылық мәселесі бар. Осы нәрселердің барлығын ары қарай нығайта беру керек деген мәселе. Яғни ағартушылық жұмыс, мына түсіндіру жұмысы, ақпараттық түсіндіру топтарының жұмысы оны реттей беру керек деген сөз. Тынышсыздық деген нәрселер аяқ астынан болатын шаруа. Өзіміздің барымызды бағалай алмасақ, басқалардың жаңағы құндылықтары жылтырап соларды тартады. Сондықтан да жаңағы өзгелердің жылтырағына еріп кетпес үшін біз өзіміздің құндылығымызды беріп үлгеруіміз керек, беріп санасына сіңіріп үлгеруіміз керек.